Здравствуйте, тетенька. Здравствуй. Можно мне один булочка, стакан айран? Еще что? И там есть, там лагман. Лагман дать еще? Да, один лагман. И манту есть там, да, вас? Да, есть. Анан котлет. Потом хлеб чай менен дайте, пожалуйста. Лагманыңыз 50, наныңыз 3 сом, чайыңыз 5 сом. 58 сом болды байке. Ай, дайыр байке, сіздің қарызыңыз 800 сом болып кетіптір. 58 сом еме, төлейлі қойбайсыз бе ме? Жазып қойчайым қарындашым. Мейлі еме, жазса жазайын, бұрық ертерек төлеңіз. О, здравствуйте. Здравствуй. Дайыр. О, мынаке ағай. Лагманыңыз, котлетіңіз, бұл мантыңыз, мына чайыңыз, а бұл десертіңіз. Тамағыңыздар татты болсын. Рахмат. Ага, тамағыңар татты болсын, балдар. Ишин болбосун.